Қадірменді ағайындар, мына қазақта нақыл сөз бар ғой, келін ененің топырағынан дейді. Келін ененің топырағынан деп жатады. Енді мен күйеуді сынап көрейін. Күйеуді енесімен сынап көрейік. Жеңшеме микрофон беріңіздерші, микрофонды берейік. Жеңше, сіз әрмен қарап тұрасыз. Мына жақтан тұрып, теріс қарап тұрыңыз. Сіздер айтпаңыздар. Сіздер айтпаңыздар. Екі жігіт келіңіздерші. Келіңіз. Мынандай болады. Жеңше, ойынның шартын түсіндірейін. Мынау түнгі сағат 12-ден ма, 1-ден ма күйеу балаңыз келеді, есік тақылдатады, дүк, дүк, дүк деп. Сосын кім дейсіз ғой? Мен ғой күйеу балам Қайрат дейді. Сосын соны даусынан танисыз ба, танымайсыз ба, соны білейік деп ек қой біздер. Ал ендеше әрмен қарап тұрыңыз, бермен қарамаңыз. Түнгі сағат жігіттер түндік қой. Кімге микрофон ұсынсам, мен ғой күйеу баламыз Қайрат дейміз. Түнгі сағат 12 дейді, есік тақылдап жатыр дейді, дүк, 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 дүк. Есік тақылдап жатыр, кім демейсіз ба? Ой, есіктің ар жағында дауысты естілмей жатыр ғой деймін, микрофон қосып жіберіңдер. Мен ғой күйеу баламыз Қайрат. Осы ма? Осы ма? Осы, осы. Есікті ашып жатып, осы, осы деп жатыр. Түнгі сағат 1-де есік тақылдап жатыр дейді, дүк, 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 дүк. Есік тақылдап жатыр, дүк, дүк. Ал оны телефонға жауап беріп жатыр. Мен ғой күйеу баламыз Қайрат. Осы ма? Жоқ, жоқ. Бұл емес па? Ой, бәрекелді, шапалақ ұрып қой. Енді танып жатыр, енді. Есік тақылдап жатыр дейді, сағат 2 дейді түнгі. Дүк, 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 дүк. Кім бұл? Мен ғой күйеу балаңыз Қайрат. Бұл емес па? Есік тақылдап жатыр дейді, түнгі сағат 3 дейді, дүк, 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 дүк. Кім бұл? Мен ғой күйеу балаңыз Қайрат. Осы ма? Иә. Осы дейді, бәрекелді, шапалақ ұрайықшы қанекей. Мына Айналайын дауысқа. О, есікті ашасыз ба? Есікті ашамын дейді. Түнде 3-те не қылып жүрсің деп ұрыспайсыз ба? Ұрыспаймын дейді, бәрекелді. Ендеше есікті түнгі 3-те ашып атқан енесіне қайрап, Қайратта қатты ұнап тұр дейді, бір өлең шығарып жатыр дейді ағайындар. Олай болса қабыл алыңыздар, сіздердің құрметтеріңізбен Қайрат күйеу баланы қабыл алсақ қанекей. Маэстро, жібер. Ғашық болған екен оға, қызыңызды сүйгенім айып болмас ендеше, ендеше. Оның сұлу ай дидары саған ғашық. сен ұялып қалдың ғой, бағана айтып жатыр едің, ойбай айтамын мен деп. Қайрат күйеу балаға бір шапалақ ұрып қояйық, қошеметтеп қояйық, қанекей, бақытты болыңыздар дейміз. Көптен көп рахмет, қанекей. Ал жастар, ақылда төріне қонсаңыздар болады. Жеңшемізге бір қошемет шапалақ ұрып қояйық, рахмет. Қадірменді ағайындар, мына Сұлтан нағашысы, Ританың Сұлтан нағашысы, нағашы ағасы мен жеңгесі құдалардың атына құдаларға деп шашылып беріп жатырмыз дейді. Қанекей, алдарыңыз астарыңыз дәмді болсын дейміз. Және Сұлтанның атынан бүгінгі тойға деп, осы жиенімнің тойына деп 20 мың сом приз шығарып жатыр ағайындар. Қошемет ұрып қояйық Сұлтанға. Бағана бірінші тартылған қуырдақ Қанаттың ағасы Қалдыбай ағамыздың атынан екен. Сонда айтып қойыңыздар деп жатыр. Ал құтты болсын дейік. Өлең дейміз, жыр дейміз, ән дейміз, әнді кім айтады деп өлең дейміз. Үш құдықта той думан бола берсе, ән айтудан біз бүгін ерінбейміз дейді. Мен емес, Сұлтан айтып жатыр. Ал қанекей, баршаңызды ортаға биге шақырайық, той құтты болсын дейміз қане. Қане бәріміз биге жеңіл айтылған шашылып бөліп құдаларға тартылатын театр екен. Тартай салмай. Қане Салқынның атағанын ауыр екен. Әркез рахмет. 10 мың сом приз бар екен бүгінгі тойда ағайындар, бір шапалақ қошемет ұрып қойса. Және Қанат ағамыздың жиені Азаматтың атынан 20 мың сом приз бар дейді. Бір шапалақ қошемет ұрып қояйық қане. Құрметті осы жерде тойға жиналған қауым, барлықтарыңызға той құтты болсын. Мен де мына Светаның нағашысының Анауғатының қызымын. Мен құдалар жағынан келіп отырмын. Сүндет құдаларымыздың енесімін. Сонда да мына сіңілім той қылып атқасын, өзім тілегімді айтайын, өзім тілегімді білдірейін деп шықтым. Светажан және жаңа келіндеріміз тойсын жан, айналайын, мына істеп жатқан тойларың құтты болсын, балдарың бақытты болсын. Бұл жастар өздерінен көбейсін, өссін, өнсін. Тілегімді айтайын, мен жастардың тойына. Бұл жастардың қонған жері құтты болсын, тұғыр болсын. Біреуі шал, біреуі кемпір болып, шашы ағарған ғұмыр болсын. Құлынтайдың дүбіріндей оттың басы дүбір берсін. Үлкендерді сыйлайтын бұл жастарда әдеп болсын. Ата күту, ана бағу, ата дәстүр әдет болсын. Көре-көре көсем болсын, сөйлей-сөйлей шешен болсын. Осы айтқаным бәрі болсын, балдар бақытты болсын. Тойларың тойласын, достарым, айналайын, барлықтарың тойларың тойласын. Құдаларым, сендерге де тойлар құтты болсын. Рахмет. Бәрекелді, рахмет. Света жеңгеміздің нағашылар жағынан Қалмырза және де Гена есім, солай ма? Жиендер жағынан ба? Жиені. Жоқ, кім деп айтайын? Нағашысы деп айтайын, жиені. Нағашысы Кенжеғали 10 мың сом берді. Соны айтыңызшы, нағашысы дедіңіз, жиені дедіңіз. Мына Ританың ағалары дейді, Қазақстаннан келген Нұрбол мен Қасымжанның атынан да 20 мың приз бар ағайындар. Бір шапалақ қошемет ұрып қояйық. Мерекеміз әрмен қалай жалғастырып, кеше ғана бала еді ойнаған, жастық шақтың қызығына тоймаған, міне бүгін әжептәуір кісіміз бүгінді де ертеңді де ойлаған деп. Біз ортамыздан Қанат ағамыздың класстас достарын және де Света жеңгеміздің класстас достарын ортамызға шақырайық. Нұрлан бастаған топ дейді. Және де Қанат Светаның жора жолдастары Омар Қадырбай, Күзембай есімді, Орынгүл және де Ұлбеке Жаңаш, Айтгүл есімді жора жолдастарымды шақыра келіңіздер. Ақтілектің алаңынан табылсақ, Асабаның алаңынан табылсақ, ортаға ойнап билеп, класстас достар келсек, Қазақстанға кететіндер бар екен, асығыспыз деп жатыр бұл кісілер. Қане, ортаға ойнап билеп келейік, қане. Балғынмен қалғанымда белгі сақтамай, алтын уақыт өте берер енді тоқтамай. Уақыт өтіп қалып барады маған бұл құмға, балауса гүл балалықтың соңы шақтары. 73, қайсы 80 екен білмей қалдым. Сіздер ма 73? Сіздер 80-дер ма? 80-дерден бастаймыз ба? А? 80-дерден Рита жеңшемін классыстары ғой енді. Света жеңшемдікі ғой, сол қыздың сол жеңше қыздар жақтан бастайық деп жатырмын да. 80-дер. 80 жылғылар нешеге келдіңіздер, нешедесіздер? Жоқ, 18 дей ма? Біздер 15-те. Ойбай, жасап баратыр ғой мына. Жоқ, 80 жылдарды айтып жатыр, мына кісілер 38-де, 38-де енді. Ешкім 38 деп, ешкім 38 деп айтпайды мына кісілер. Тіпай-тіпай көз тимесін. Тура 37-ге ұқсайды мына кісілер. Кәне, кімнен бастаймыз? 25-те, кетшек. Қақа, Света, бүгінгі міне қыздарыңды ұзатып жатсыңдар, құтты болсын. Осы қызың барған жерінде бақытты болып, тастай батып, судай сіңсін. Өзіне ұқсаған ұлды қызды болып, бір үйді басқарып, ата енесінің сүйкімді келіні болсын, бақытты болсын. Света, балдар бақытты болсын, дендері сау болсын. Қош келдіңіздер, құрметті қонақтар. Света, Қанат, міне бүгін қыздарыңды ұзатып аты кезінде бақытты болсын деймін. Сол мен деген семьялардың бірі болсын, тойларыңыз той қыласың. Ол жоралардың атынан сыйлығымыз бар, қабыл аласың. Класстас достарының атынан. Қай, мінекей, Света, Қанат, бүгінгі тойларың құтты болсын, тойларың тойға болсын, мына ұзатып отырған қыздарымыз бақытты болсын, барған жеріне тастай батып, судай сіңіп, бақытты семьялардың бірі болып, өздерінде елге елеулі, халыққа қалаулы бір үлкен семьялар болсын, тойларың құтты болсын. Ассалаумағалейкум, алыс жақыннан келген құдалар, қонақтар. Міне бүгін інім Қанат дегенде үлкен ұлан асыр той. Қанат пен Света тойларың құтты болсын. Тойларың той қыласын, екі жас бақытты болсын. Үлгілі әдемі семьялардың бірі болуына тілектеспін. Сыйлығымыз бар, енді қабыл алыңыздар. Қанат, Света, біздердің бір тайымыз бар, қызымызға мінгізетін. Тайды жығып, конвертке тығып алып кеттіңіз. 73-тердің атынан бәрін қарап тұрмын ғой, конвертке ақша салып келген. Мына баяғыда осы Қанат ағамызға ұқсаған бір ағамыз той істеп тұр еді, сөйтсе бәрі конвертке ақша салып келген ғой. Сол тойдан кейін сол конверттерді ашып санап жатыр дейді. Біреуін ашып қараса 50 мың дейді, біреуінде 100 мың дейді, біреуінде 1,5 миллион сум бар екен, біреуінде ақша жоқ екен. Мынандай қағазға өлең жазыпты. Құрметті аға, бүгін сізде той, біздің карман пустой, ертең бізде той, сізде еш нәрсе апармай қой деп жатыр дейді. Енді бірақ қаған ақшаға жақын емес, бірақ қажет дейміз. Базарға барсаң супермаркет, қажеге барсаң мини маркет, компьютерге кірсең интернет, телефон ақшасы табылса пайнет дейді. Тойға келсең мынандай жетіп тұрған сол конверт дейді. Сол конверттер табыстап үйлеріңізде той болсын. Класстастарға жол болсын дейміз, маэстро. Сіздердің құрметтеріңізге. 73-те шыныменен тай. Тай болса тай дейміз ғана. Кеше ғана құмда ойнап жүрген бала едім, әжеміздің сүзбесінен күнде дәмеді. Кеш батырып асық ойлап шалған өмірде мен бүгін Рахмет баршаңызға. Қанеке, жақсылап бір жайғасып отырып алсақ, көптен көп рахмет. Жақсылап жайғасайық. Абыр сабырды қояйықшы, бір тынышталып алайық. Класстас достар, қанеке, жора жолдастар, жақсылап жайғасайықшы. Рахмет. Қадірмен жамағат, бір тыныш сақтайықшы, абыр сабырды қояйық. Мынау сыбыр-сыбыр әңгіме тойды бұзады, ашық-шашық киінген қыз ойды бұзады дейді қазекең. Мына сыбыр-сыбыр әңгіме тойды бұзбай отырайық. Мына қазақта айтады, арнау дейді, арнау айтқан кезде ей деп бір шапалақ ұрып отырады екен ағайындар. Мен бір арнау айтып жіберейін, сіздер бір қошемет ұрып отырсаңыздар. Ағайын бәріңді де нарсын деймін, дәл бүгін жұлдыз бағың жансын деймін. Ағайын қошеметің бәсеңдеу ғой, құмарым оған қайтып қансын деймін. Шапалақ ұрмай отқан жас қыздардың жігіттері басқа қызға барсын деймін. Шапалақ ұрмай отқан жігіттердің қыздары байға кетіп қалсын деймін. Шапалақ ұрмай отқан ағалардың правасынан айырылып қалсын деймін. Шапалақ ұрмай отқан жеңгелерді ағаларым шапалақпен ей салсын деймін. Шапалақ ұрмай отқан аталардың пенсиясы қысқарып қалсын деймін. Шапалақ ұрмай отқан әжелердің шалдары бір-бір тоқал алсын деймін. Айқай ақау деп бір шапалақ ұрып қояйықшы ағайын. Ал қадірменді ағайын, біз мерекемізді әрмен қарай жалғастырып, тілімізді алға асырып, олай болса құрметті құдалар деп енді ғана сөз кезекке жазылып жатыр. Мен ортаға шақырайын құрметті құдалар, Әлімхан ағаны, Дариға апаны құда құдағай деп асабаның алаңына шақырайын. Және де Қанат ағамыздың ағасы Байрамбек ағамызды ортаға шақырайық. Ол кісіден де бір ақ тілек естейік. Келіңіздер, шақырамыз ғана, келіңіз. Қош келдіңіздер. Төрге шыққандарыңыз құтты болсын дейік қанеке. Құдалардан бастап ақ тілек естейікші қане. Ассалаумағалейкум. Келген халық, ағайын туыс. Мына бүгінгі мына Қанат құдамыз інім Жақсымұрат нышанының бүгін ең қуанышты күндері. Осылар балдарының өсіріп, осындай халыққа үлкен той беріп, қыздардың құдалар ұяға қондырып жатыр. Біздер келін алып қуанып жатырмыз. Не дейміз, осы екі жас бақытты, өмірлі болсын. Келешекте ең үлкен бір үлкен семья болсын осы біздерге саған. Тойларымыз тойға ұласа берсін құдалар. Балдарымыз бақытты болсын. Мына жеңгем айтады. Ассалаумағалейкум, құрметті құдалар. Қанатқа құдағай. Апалар бақытты болсын, Аллахтан оң болсын, бірлік болсын. Еліміз сау, аманшылық болсын. Осылардың қызығын бірге көрейік. Біздің ағаштардың тарапынан айтады. Құрметті құда құдағайлар, ұзақ жақыннан келген ағайын туыс бауырлар, міне бүгін біздің құдамыздың үйінде үлкен той, қуанышты мереке. Перзентін ақ тағатынан ақтатып, ұзатып жатқан той екен. Тойларыңыз құтты болсын. Мына осы сіздерді біздермен, біздерді сіздермен осындай ақ дастархан басына жинап отырған, жиып отырған осы екі жас қой. Осы балдарымыз өмірде бақытты болсын, өздерінің аңсаған асыл армандарына жетсін, жүздерінен күлкі, жүректерінен қуаныш еш уақытта арылмасын, көтерген ақ шаңырақтан, көтерген шаңырақтары биік болсын, босағалары қорғасындай берік болсын. Сол көтерген шаңырақтың іші толған немере мен шөбереге толсын. Сол немерелердің қызығын көріп құда құдағайлар бір-біріңізбенен татуменен, ынтымақменен Көргенде құшақтасып көрісіп жүре беріңіздер. Сіздердің қыздарыңыз біздерге адал келін болсын, ал біздің баламыз Қайратжан сіздерге адал күйеу бала болсын. Тойларыңыз тойға жайылсын, осы жас жиылған дастархандарыңыз әрқашанда бауырларыңыздың, өрбіген балдарыңыздың қуанышты күндеріне жайылсын. Осы дастархан үстінде еліміз аман, халқымыз тыныш болып жүздесе берейік. Тойларыңыз той қылассын. Әне hürmetli тойларыңыз құтты болсын. Ассалаумағалейкум, қайырлы кеш, құрметті қонақтар. Мына бүгінгі кеш болып жатқан мына біздің ініміз, Қанат ініміз бен Света қарындасымыздың отбасында үлкен қуаныш мереке. Болып жатқан құдағайларды бірі қарындас, біреуі күйеу, екеуінің де талаптарың оң болсын. Қанатжан, болып жатқан тойың құтты болсын, той үстіне той бола берсін. Біздің ізімізге еріп келе жатқан інімсің, қуанышыңа мен әрқашан ортақпын. Саған тілейтін, сендерге тілейтін өмірлеріңде мына балдарың бақытты, баянды өмір сүрсін. Әрқашан сенің қуанышыңа куәсі болайық. Мына балдарымызға Алла бірінші денсаулық өмірі берсін. Осы балдарымыздың қуанышты, шаттықты өмір кешуін Алла нәсіп етсін. Не тілесек те тілектер барлығы періштенің құлағына шалынып, жалынсын. Тойың той қаласын. Рахмет. Тілек жалғаймыз. Қадыр ағамызды ортаға, Қалдыгүл апамызды шақырайық. Келіңіздер. Бұл кісілер мен бағана шақырып едім, бұл кісілер далада жүрген ба, естімей қалған ба? Келіңіздер, қосып бір тілек айтып кетейік қане. Ассалаумағалейкум, құрметті тойға жиналған халайық, ағайын туыстар, құдағымдар, мінекей барлығымыз жиналып отқан себебіміз мінекей Қанат ініміздің қыз ұзату тойы екен. Қызымыз өмірде бақытты болсын, аңсаған армандарына жетсін. Әрқашанда осы Қанаттың отбасына той деп тілейік та. Өз семьямның атынан сыйлығымды қабылдаймын. Рахмет. Чай забағысымен, той подаркасымен дейді. Барша қонақ асылыс қой. Қанекей, зизапат табыстасақ, мереке құтты болсын дейміз қане. Ауылдас ағайынның бірі ғой, ауылдасым жасап жатыр ұлы той, ауылдасың жақсы болса тамаша, күліп ойнап қалжыңдасып жараса деп. Құрметті көршілер деп Дүрия апа бастаған топты ортамызға шақырайық. Ақша апа дейді, және де Қайырбек ағаларымызды Ақтілектің алаңына шақырайық. Бұл кісілерге қосып, ақырын жүріп анықпас, өмірің кетпес далаға. Ұстазды қылған жалықпас, үйретеден балаға деп. Біз кәсіптестер, ұстаздар 9-шы мектептен келген коллективі дейді. Ортамыздан Роза апай және де Инабат апаларды асабан алаңына шақырайық, келіңіздер. Ақтілектің алаңынан табылсақ, құрметті көршілер және де кәсіптестер, ұстаздар деп ортаға шақырамыз, келіңіздер. Қош келдіңіздер, той құтты болсын дейміз. Қанеке, құрметті көршілер, сіздерден бастаймыз ба? Міне, Қанат, Света, мынау көздерімді ашып көріп бірінші жақсы ниеттерің. Құда құдағайлар, сіздерге де мына той құтты болсын. Екі жастың мына тіккен отауының шаңырағы биік болсын, босағасы берік болсын, керегесі кең болсын. Сол отауларыңның іші сәнді болсын, айналайын жандарым, махаббаттарың мәңгі болсын. Әрдайым өстіп тойда кездесіп жүре берейік. Қанат, Света, мына той құтты болсын, мына екі жас бақытты болсын, әрқашан аңсаған армандарына жете берсін. Мына жайған дастархандарың әрқашан тойға жайып, той деп билейік. Соседтердің атынан азғантай сыйлығым. Ассалаумағалейкум, тойға келген қонақтар, мына аға жеңше, немере тойларыңыз құтты болсын, дендеріңіз сау болып, осындай тойларда шалқып жүре беріңіз ағам екеуміз. Не дейміз, мына сіңіліміз Светаның әрі бауырым, әрі кәсіптесім, тойларың құтты болсын. Қанатқа да болсын тойларың. Мына жастар бақытты болсын. Ритажан, барған жеріңде тастай батып судайсың. Бізге де күйеу бала да алыс емес ондай. Бізге де жақын. Тойларың құтты болсын, бақыттарың баянды болсын, дендерің сау болсын. Ең үлгілі семьялардың бірі болыңдар. Бұдан кейінгі де тойларыңның куәсі бола берейік. Дастархандарың әрдайым Света ашық болсын, дендерің сау болсын, және бір марта той құтты болсын. Екі жақтың ауызбіршілігін берсін, әрқашан үйіңе той деп келейік. Sveta, Qanatjon, kuyov bolamiz. Sizlarga mana o'g'lingiz, qizingiz muborak bo'lsin. O'ylaymanki, ana shu kuyov bolamiz sizlarga o'g'il bo'lib uylaringizga kirib keldi. Hozir mana tamadamiz eshikni taqillatganda shu bir shunchalik 3-4 marta sinadilar, sinagan bo'lsa ham, lekin Sveta adashmadi. Bilamanda bu Sveta ko'p yillardan beri birga ishlaymiz. Shunday yuragi toza, pokiza, bir har bir orzu qiladigan ayol. O'sha uchun mana yoshlarimiz ham, qizi ham shunday bir yaxshi bo'lib, baxtli saodatli bo'lib, bir oilani chiroyli bir qizi, kelini bo'lishini, iboli, hayoli, mana vatanimizning bir chiroyli, to'liq, mukammal bir oilasi bo'lishini xohlab qolaman. Mana sizlarni ko'rganda bugun qanday chiroyli bo'lsangizlar, hamma ota-onalar, yosh qarilar ko'rganda ko'zlar quvonsin. Yurganda yerlar yashnasin. Shu uchun baxt, saodat tilayman. Kuyov bolamiz Ritajon, Sveta, Qanat, Qo'ysin opamiz, hammalaringizga kelin, qiz, o'g'il hammasi muborak bo'lsin. Mana kollektivimiz, qizlarimiz, yigitlarimiz, maktabimiz yig'ilishib bir ozgina nimamiz bor. Shuni Svetaga bilan Qanat kuyovimizga topshirishni bildirasizlar. Rahmat. Rahmet. Мына ұстаздарымызға бір шапалақ қошемет ұрып қояйық. Апалар, кетпей тұрыңыздар. Bir минут. Ұстаздарымызға шапалақ ұрып қояйық. Бәріміз осы ұстаздардың қолынан өттік. Ұстаздың қолынан өттік. Баяғыда бір екі жігіт мектеп бітіріп болып, мектепке қарап өлең шығарып жатыр дейді. Біреу айтқан ғой, ұстазым менің, ұстазым, өзіңмен өткен қыс жазым деп өлең айтып жатса, екіншісіне айт деген ғой, сен де бір өлең шығарсаң мектепке десе. Ол мен сияқты біреу дейді, енді сабақ дұрыс оқымаған, коридорда өткізгенбіз біздер. Мектебім менің, мектебім, өртеніп неге кетпедің деп жатыр дейді. Енді сондай ұстаз туралы, мектеп туралы ән шырқайтын жігіттер, қыздар тәрбиелеңіздер. Ұстаздарымыз аман болсын дейміз. Әрқашан ұстаз аман болса, еліміз тыныш болады дейміз, ағайындар. Олай болса, сый-сияпат табыссақ, мереке құтты болсын, көршілерге, ұстаздарға жол болсын. Сіздердің құрметтеріңізге жақсы бір ән болсын. Шаршамаймын. Мына құдалардың қонақасын тартып жатқан екен. Қанекей, тоғашта тарта беріңіздер. Мен асығыс әйтеуір. Біз мерекемізді әрмен қарай жалғастырайық. Достық аты менің жарқын шоғлам, ол мәңгілік сөнбейді деп ұғынам, ол достық құдірет деп білем, дүниені тербеп тұрған тұнаған дейді. Олай болса, мен Ританың класстас достары 99-ың жастары деп ортамызға шақырайық. Балауса, Жансая, және де Айбала есімді Алтынай, Ақгүл, Нұрсипат, жалпы класстас достарын, жора жолдастарын баршасын ортамызға шақырайық. Келіңіздер. Ақтілек Наланнан табылсақ, қанекей. Ританың класстас достары, сөз кезегі сіздерде. Рахмет, қош келдіңіздер, той сіздерге де құтты болсын. Кімнен бастаймыз? Міне бүгін жиналған қауым, саламатсыздар ма баршаңызға? Міне бүгінгі күннің қуанышы Ританың ұзатылу тойы. Жаным Рита, сыныптасым, достасым, сырласым, группаласым, бақытты бол, өмір жасың ұзақ болсын, денің сау болсын, әрдайым қайратпен қол ұстасып, бақытты күндерді кешіп жүре бер. Осы сыныптас достардың атынан азғантай сыйлығымыз бар, қабыл еткейсің. Барлығымыздың атынан мен деп жатырмын. Рахмет, тілектеріңіз қабыл болсын. Сіздер бір шаңырақтарыңызға той болсын. Сіздерге жол болсын, маэстро музыка. Қанеке, зизаба табыстайық, қане. Қыздарға шапалақ, қошемет, құрмет, қайда. Ауыл менен қала, көше менен дала, сені іздедім мен, сені ғана. Ей, ауыл менен қала, галактикада ма, дүниені іздемей табыла ма? Сен жоқсың, жоқсың, табылмадың сен, сен жоқсың, жоқсың, іздемейсің мені, сен жоқсың, жоқсың, бар болсаң қайдасың, сен кімсің, жүрсің қайда? Алматыда жоқ, жоқ, Астанада жоқ, жоқ, сені іздедім, үмітті іздедім. Ақтөбеде жоқ, жоқ, Шымқалада жоқ, жоқ, сені іздедім, үмітті іздедім. Жоқ, жоқ, Жақсылап жайғасып алсақ, достар, мерекені әрмен қарай жалғастырайық. Мына құрметті құдалардың алдына қазақтың ұлттық тағамы беш бармақ тартылып жатыр дейді. Мынау енді құрметті құдалар, төрде отырған құдалар дейік. Қазақтың тойында беш бармақ тартылғаннан кейін оның қасына қойдың басы келеді. Мына баяғыда осындай бір той болып жатқан ғой. Қанат ағамыз ауыстырған бір ағамыз той істеп жатса, осындай құдасы жасап жатыр дейді. Сөйтсе, жаңадан болған құдасы мен алдынан араласып келе жатқан мың жылдық құдасы екеуі отырса, екеуінің арасына бір бас келіп түсіпті дейді. Қойдың басы келіпті, екеуі қайсы бастарын білмепті жаңа басты. Сосын жаңадан болған құдасы, сіз алдынан болып жатқан құдасыз ғой, сіз үлкенсіз, жасыңыз үлкен, жолыңыз үлкен, сіз бастаңыз депті. Ана кісі айтты, жоқ, ойбай, сіз бүгін болып жатқан құда, сіз бастаңыз, ал басты депті. Бір-біріне екеуі ал басты, ал басты, ал басты болып кетті ана жерде. Сөйтсе, мына жақта бір 85-ке келген әжеміз отыр екен. О, екі ал басты, әкел басты деп алып қойып тұр еді. Қазақ алдыңызға ас қойдық, екі қолды бос қойдық дейді. Құрметті құдалар, алдарыңызда астарыңыз дәмді болсын. Біз мерекемізді әрмен қарай жалғастыра берейік. Мына жерде коллектив кәсіптес отыр, жора жолдас, ағайын туыс, және де көршілер отыр. Мына бағанадан бері шығарып жатқан ақшалай сыйлық бар. Тамада заман алып кетті, қалтасын салып кетті, мен ақшам қалып кетті, зарапшанға алып кетті жүрмесін. Шындықты айтқан жақсы, үйге спокойно айтқан жақсы. Не керегі бар, шайтан жақсы. Мен сол ақшаларды шығарып берейін енді. Мен достар Ританың жастар жақтан бір қыз ортаға, сосын кәсіптестер жақтан бір қыз келіншек ба, класстас достардан, нағашылардан, ағайын туыстардан, сосын құдалар жақтан болса бір құдаша болса ортаға келсін. Класстастар отыр. Құдаңыздың туған інісі. Рита жақтан. Рита жақтан. Біреу, бір қыз. Атыңыз. Я билейміз ғой енді, не қыламыз енді? Тойда билейді ғой. Сіз нағашылар жағынан бәрекелді. Кімнің нағашылары? Жоқ, біреу бар. Ританың нағашылар жағынан бәрекелді. Мінекей келді. Тағы да біреу бар ма, жоқ па? О, мына кісі дайын ғой. Мен қыздар деп жатырмын. Жоқ, қыз келіншек деп жатырмын. Сен қайсысың? Сен ше? Мен қыз келіншек деп жатырмын. Сен отыра тұр, қазір тауып аламыз сені. Коллектив, келіңіз, коллектив, келіңіз. Қыздар, мінекей 5 қызды ортаға шақырдық, 5 қыз. Қазір мен 1, 2, 3 дегенде жақсы көретін жемісті алып келеміз. Қандай жеміс жақсы көресіз? Алма, бәрекелді. Сіз жүзім жақсы көресіз. Сіз қандай жеміс жақсы көресіз? Қаралы. Алма, жүзім, қаралы. Сіз ше? Жоқ, айтылған болмайды енді. Басқа айтыңыз. Қауын бар, банан бар, қарбыз бар, көп қой. Шабдалы. Сіз ше? Жүзім айтылды. Қауын бар, қарбыз бар, банан бар, көп қой басқа жүзім. Қауын ба? Бәрекелді. Қауын дейді. Тоқтап тұрыңыз, тоқтап тұрыңыз. Енді қыздар, сол айтқан жемістеріңді ұмытпаңдар. Айтқан жемістеріңді ұмытпаймыз да. Сол айтқан жеміске ұқсайтын бір-бір жігіт алып келеміз, бір-бір ер азамат алып келеміз. Қауынға ұқсайтын, жүзімге, шабдалыға, қаралыға ұқсайтын, алмаға ұқсайтын бір-бір жігіт алып келіңдер қыздар. Қанеке, кеттік маэстро музыка. Тездетейік. Кім бірінші алып келеді екен мына жерге? Жаным менің, қуанып мен алсаңда сені іздедім. Махаббаттан ғажайып бағымда, сен мен басқа гүлді мен үзбедім. Айдай сұлу, ай сұлу. Сұлтан, далаға неге шығып кете бересің? Қандай жеміс еді? Қаралы? Қаралы десе қаралы екен, тауып келіпті. Молодец. Сіздің қауыныңыз не қылып жатыр? Қауынның қасында тұрыңыз. Болды. Енді бүйтеміз. Қазір шоқ-шоқ музыка болады. Сол жемістеріңізден айырылмаңыздар. Мына халық бағалайтын болады. Ортаға шығыңыздар. Ортаға шығайық қанеке. Жемістеріңізбен бірге маэстро музыка шоқ-шоғынан қояйық қане. Жібер. Кеттік қане. Қауын, қаралы, алма, жүзім, алмұрт деді ма? Бәрін араластырып билетейік. Екінші музыка кеттік. Анжанский полка дейді. Кет кәне. Ей, шаршамай кәне. Кәне, кәне, сіздер. Хоп! Ей! Кәне, сей! Хия! Кәне, жоралар жағы. Хоп! Хоп! Кәне, кәне! Келіп тұрыңыздар, басқа жемістер қосылып кетті ғой мына. Басқа біреулер қосылып жатыр, мынау енді. Мына жаққа келіп тұрайықшы кәнекей. Жұрттарыңызбен бірге тұрыңыздар. Бір жұп, екі жұп, үшеу, төртеу, бесеу. Сіздің қауыныңыз қайда кетті? Қауын жарылып қалыпты. Ой, бұл қауын жарамай қалыпты. Енді бүйтейік, мына бірінші жұпты билетейік, қадірменді ағайындар, сіздер шапалақпен бағалайтын боласыздар. Бірінші әрине алмамен. Жүзім етсіздер, ә? Жүзім дейді, бәрекелді. Мен талай жүзім көрдім, бір андай басына тақия киіп алған жүзім бірінші мәрте көріп тұрмын бірақ. Ал қане, ортада билейік, маэстро музыка бір қысқаша қойып жібер. Жүзім дейді, жібер. That's all right, make the teachers wanna wait. The front to the front, to the back, to the back, to the hip, to the hop, to the left, to the left. Every single line on top, you admire. Stays in your brain like earth, wind, and fire. Here I am all the time, girl, you know me, I must admit, I'm a real. Мына жүзім жұпқа қандай шапалақ, е деген би. Әрине жүзім таңдаған қарындасымызға береміз. Ой, жүзімсің ғой сен. Мынаны ұста. Бүгінгі тойымыздан дейміз сіздер. Алма ма? Кәне көрейік кәне. Ал қанеке, алма дейді. Ойбай, қане жібер. Маэстро музыка, алма дейді. Мынан ярымынан, сәйвелерінен, мынан ярымынан ай, сәйвелерінен, мынан ярымынан, сәйвелерінен, мынан ярымынан ай, сәйвелерінен. Алмаға қандай шапалақ? Алма дейді. Алма деп атын, мына кісі алсын да. Ал одан кейінгі жұп көрейік қане, келіңіздер, сіздер қандай? Шабдалы? Шабдалы дейді. Шабдалы дейді, музыка жоқ а? Ал жібер қане, шабдалылар. Шабдал екен. Шабдалға қандай шапалақ? Бәрекелді, шабдалдар шабады екен. Мынау сізге. Енді сіздің қауыныңыз ана жақта біреулермен билеп жүр. Жоқ, шақырамыз. Аты кім еді? Бәке. Бәке. Қалың деген осындай болады ғой өзі. Бәке. Бәке, келіңіз, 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 келіңіз. Бәке, келіңіз. Жоқ, жүгір, жүгір. Жүгір, жүгір. Басқа қарыз зат тауып алған ғой. Келіңіз, келіңіз. Жүк боласыз енді, ал кеттік қанекей. Кім жас қауымнан айырылып қалды? Шапалақ ұрайық енді ағайындар. Мына апам өкпелеп жатыр енді. Я мына музыкаларын қойып жатқан сөзі жоқ, я мен қасымда қауыным жоқ деп өкпелеп жатыр енді. Мына мен сіздерге екеуіңізге де сыйлық берейін. Мына бүгінгі тойымыздан тауықша дейміз, қауынға бір шапалақ ұрып қояйық. Қаралы мен қаралы дейді, кәдеге. Қаралының биін тамашалайық ендеше. Жібер маэстро музыка ортаға. Таза піскен қаралылар екен. Не деген бей десең мынау. Қаралы десе қаралы деген. Мынаны қаралыға берейін ба, сізге берейін ба? Сізге берейін мына. Мынаны ұстаңыз. Бүгінгі тойдан ортаға шыққан мына қадірменді ағайындар, ортаға шыққан жұптарға бір шапалақ қошемет ұрып қояйық. Әрине, біз жеміспен атадық. Бүгін тойда жеміс үшін емес, жеңіс үшін емес, қадірменді ағайындар. Мына екі жастың бақыт үшін келді. Олай болса, бірінші орынды мен пәлен, екінші орын түгенде бөліп жатпаймын. Біздің қазақ өкпе деген жаман орналасқан біздің қазекеңде өкпені алып тастап тойда жүрекпен жүрейік. Бірінші орынды осы ортаға шыққан мына әйел қыздарға бердік деп бір шапалақ ұрып қояйық. Екінші орынды ер азаматтар, сіздер нәсіп болса ертең 8 мартта аласыздар ғой сыйлықты. Келістік па? Барша қыз келіншектерге бірінші орын деп бір шапалақ ұрып қояйық. Ортаға билеп билеп. Ортаға осына тойдың маңында баршамыз жақсы бір ортаға шығып билеп билеп алайық. Әрине жақсы билеген қонақтарымызға сый сияпаттарымыз бар екен. Ортаға шығып биімізді, өнерімізді көрсетейік. Шешен тілдер сайрасын, әсем әндер ойнасын. Ансамбльде ойнайтын Сұлтанбек деген інім қайдасын. Сұлтанбек жақсы әндер салады. Оған шейін тамада заман бір азғынтай демалып алады дейді. Біз де адам баласымыз, демалып алайық. Ортаға биге шығыңыздар. Баршаңыз жалпы биге шығыңыздар. Қайда тыңдалыңыздар, құрметті халайық, ассалаумағалейкум бәріңізге. Міне бүгінгі мынау Қанат інімізбенен Света келініміздің Жақсы ниетте келіп басып болсыздар. Адамдарыңыз қайырлы болсын. Алла бәріңді бақыттарыңды берсін. Балдарға батамызды берейік. Аумин деп қолдайсаң, көтеріңдер білекті. Ақ жарылқап күн туып, Құдайым берсін тілекті. Аспанымыз ашық болғай, дүниямыз тыныш болғай. Балдарымызды бақытты бол, әрбір басқан қадамына Алла бақыт бергей. Барған жерінде халқының сыйлаулы, елеулі азаматтары болғай. Ата-анаға мейірімді, үлкенге ізетті, кішіге құрметті адам болып, ұзақ ғұмыр өмір сүрейік. Балдардың Алла бақытын берсін, әрқашан осылай жақсы ниет тойға жете беріңдер. Аллаху акбар. Кәне, қапа болыңыздар, бәте берді деп, аумен Тынышбайдан қайтып жатыр екен, пәтерін алып қалып жатыр. Той жалғасады әлі. Кәне, мектептің бәтесі дейді ағайындар, қайтып кетіп жүрмеңіздер. Мына тойдың бәтесі болды деп, бітті деп қайтып кетіп жүрмеңіздер. Той әрі әрмен қарай жалғасады ағайындар. Ал қанеке, билейміз. Құтты болсын қане. Бүгін қуанышты мерекелі той Арина Рита қызымызды ұзату тойына келдік ағайындар. Жақсылап бір жайғасып отырып алсақ, ұзату тойдың мағынасында не жатыр ағайындар? Осы қызымызды ұзатамыз деп келдік. Жақсылап жайғассақ, мына құдалардың қазір бір кісі келіп, беш бармақтың бәтесі, оны асты жеген кісілерден бәтені сұралады сол дастарханның басында. Бұл жерде басқа қонақтарымыз келіп жатыр. Басқа тойда болып жатыр ағайындар. Бұл жерде тілек айтылып жатыр. Мынау енді батаны бөле бермейік, тойымызды бөле бермейік, мен тоғашыларға айтарым. Осы жерде жүрген тоғашыларға айтарым. Енді құрметті құдалар, ағайын туыстар, бір жақсылап жайғасып алсақ, мына жерде құдалардың киттері бар екен, сол киттерін қояйық. Сосын тойдың бәтесін, осы астың бәтесін, бүгінгі қосылып атқан жастарға деген бәтені, бәрін бір ақсақал бата береді. Сосын қызымызды ұзатамыз ағайындар. Қанеки, құдаларды, құдашалар ма бірінші? Құдашалар келіңіздер бірінші, қане, құдашалар дейді. Келді ғой міне. Фатима әжесін шақырайық. Нағашы әжесін шақырайық, келіңіздер қане. Құда құдағайды шақырайық, келіңіздер. Петропавлдан келген атасы мен әжесі дейді. Сандық құдан шақырамын, сандық құда қайда екен? Құтты бола берсін қане. Көз кетіп бара жатқан жоқ. Құда мен құдағайға деп жатыр. Мінекей шапан жауып жатыр ағайындар, бір шапалақ қошемет құрмет ұрып отырайық. Ал құтты болсын, күйеу жылдық, құдашылықтарыңыз мың жылдық болсын деп тілейік қане. Бұл қазақтың салты ғой ағайындар. Сандық құданікі дейді. Сандық құда кім екен? Құдағайлардың сұрауы бойынша Харазмшы екен қане. Ал, алатынды алып, беретінді бердік па? Мына енді қоржын құда батасын береді дейді. Қоржын құда кім екен? Қадірмен жамағат, мұсылман қауым болсақ, алақан жайып білек көтерейік. Бата мен ер, жаңбыр мен жер көгіден мұсылманның баласымыз ағайындар. Осы мынау сөзі барлығы жауап қалды, ағайындар ғой. Барлығы жауап қалды, осы кезде бар ғой. Неше түрлі не күйеуім берсем Құдай алмас, ешмандық болмасын. Балдарым бақытты болсын, әр уақытта өмірлі, ұзақ өмірлі, денсаулықты болсын. Халықтың азамат халқы бола берсін да. Бәрінің үйде осы той болсын, тойға қатысты. Дендерің сау болсын, аумин. Аумин айтқаныңыз келсін, періштенің құлағынан шалынсын. Ал енді қадірмен жамағат, ана құдашалардікі дейді, келмей жатыр. Мына уақытымыз сәл тығыз болып жатыр, айып етпеңіздер. Құрметті құдалар, бұл тойдың арқасы тарқамасын деп тілейік. Той жалғасып жатыр. Енді мына бүгінгі той қылып жатқан осы Тамалар еліне, Әбдірамановтар әулетіне дейміз. Мына Қанат ағамыздың, Света жеңгеміздің отының басына, ошағының қасына менде бір 10 тілегім бар еді, соны айта кетейін ағайын. Бірінші тілек тілеймін, ұшқұдықтық ағайын құллаға бетті бұрсын деп. Екінші тілек тілеймін, екі дүние бақты бізге де беріп тұрсын деп. Үшінші тілек тілеймін, үш жүзім менің аман боп, текті елдер қатарына кірсін деп. Төртінші тілек тілеймін, төрт аяғы тең басқан, нағашылар ұсынған тұлпарды тектілер ғана мінсін деп. Бесінші тілек тілеймін, оқыған 5 уақыт намазы қажы болмай, сәждеге тері сіңсін деп. Алтыншы тілек тілеймін, бүгінгі той болып жатқан Рита мен Қайрат бақытты ғана болсын деп. Жетінші тілек тілеймін, жетесіз болмай ұл қызың жеті атасын білсін деп. Сегізінші тілек тілеймін, 8 наурызда аналар бір сәт күлсін деп. Тоғызыншы тілек тілеймін, Балқар әулеті 9 мамырда осы келіндердің шаңыраққа қошқардай бір ұлды тусын деп. 10-шы тілек тілеймін, бүгінгі той қылып жатқан Қанат ағамыздың, Света жеңгеміздің шаңырағын Алла бақытты ғана қылсын деп. Соңғы бір тілек тілейін, осы тойды жүргізген Зарапшандық асаба Шобдар заманға да бір шапалақ ұрсын деп. Ұлдарыңыз ұлықты, қыздарыңыз қылықты болсын, осындай той баршаға жұғысты болсын. Киімдері көк, дұшпандары жоқ болсын, мен жеті руға жем болам. Нағашым табын, тамалардың тұқымы Қытайдан да көп болсын деп бір шапалақ ұрып қояйықшы. Ал Рита мен Қайрат шаңырақтарың шайқалмасын. Сендерді ешкім жаман деп айта алмасын. Қайрат пен Рита бақытты болсын дейтіндер жастар жағы ысқырып бір айқайласын деп қояйықшы қане. Әрқашан осы шаңыраққа ағайын тойға келейік. Тойларыңыз тойға ұлассын ағайын. Ал мына жерде құрметті ағайындар, жақсы бір екі музыка болса дейді. Жақсылап билесек дейді. Одан кейін қызымызды шығарып салайық ағайындар. Қадірменді ағайындар, мына жерден бірі кетіп, бірі қалмай бара жатқан сияқты. Олай болса, салт бойынша Рита қызымызды шығарып салайық ағайын. Рита қызымыз барған жерде бақытты болсын. Тастай батып судай сіңсін. Артыңа қарама шығар. Бақытты бол. Әрине, Ортабай балқы елін бақытты қыламын деп бар ағайын. Арудың екі күн Қадірменді ағайындар, көңілді көтерейік, қуаныш қой, той қой. Ал бәрекелді, той баршаңызға құтты болсын дейік. Көңілді көтерейік, жақсылап бір билейік бәрекелді. Бар, қара талдың ұясы бар, жат жұрттыққа жаратылған қыздың қандай кінәсі бар? Әй, әй, келін, боран белім, бағым жерің. Әй, әй, құрбым, айдай құрбым, бізді ұмытпай ойлай жүргін. Айдын көлдің қорағы бар, аққу қаздың сыңары бар. Қыдыр ата шағып кеткен қыздың 40 шырағы бар. Әй, әй, керім боран белім, бағыңды ашсын барған жерім. Әй, әй, құрбым, айдай құрбым, бізді ұмытпай ойлай жүргін. Арпа мекен, бидай мекен, төкпей шашпай жинай мекен. Туған жерін қыз баланың қимайтыны қинайды екен. Әй, әй, керім боран белім, бағыңды ашсын барған жерім. Әй, әй, құрбым, айдай құрбым, бізді ұмытпай ойлай жүргін. Бірге болсын. Балдар бақытты болсын. Бірге болсын. Қадамдарыңыз құтты болсын. Әкел. Шай бар ішінде. Ана балдарға шей, балдарға. Әкел, бұл сояғына жетсін де. Біздерді ғой. Ал сол сөздің несі ғой? Мынау, мынау, мынау. Жоқ, оны Әлекеңе бер. Үйіне барып жетер ғой. Ішін кіре алмасаң, ояқта шай жоқ қой. Қараңдар шай. Алға шүкір. Өзіміз мына неде тұрған қыздың есімі ғой біздің. 73-те көшіп кеттік Мұрынтау деген жерге. Сол жерде 40 жыл жасадық. Енді қазір келіп Атамыздың осы жерде күйге баласы. Келе, Мелик әке. Болдық па? Ал пәтер сұрама. Кесеңдерші бұл. Құдай оғызы. Қағаз қойып. Қағаз қойып. Бала. Онда сен ба? Рита қайда? Кел бермен, бермен кеттім. Басқан рас, болсын, болсын. Айтып қойың, осы ең үлкен атамыздың баласы осы. Осы күтесіңдер. Жарқауға қабілет, қабілет, не тілесең, әзірет соңған қабілет. Балдарыңыз бақытты ғұмырлы болсын. Алағаннан ұшқан аққу, барасың ұзап шалғайға, қанатың қалқам талмай ма, жазылған тағдыр маңдайға, қанатың қалқам талмай ма, жазылған тағдыр маңдайға. Еркінде өскен шырағым, желкілдеп өскен құрақ. жатқаның, арқама менің баттайсың. Алыстап барып жатқаның, арқама менің баттайсың. Жыламаңдар, әй, жыламаңдар, ә? Жақсыда жаттық болар ма, жаманға тойың толар ма? Жұбыңмен келіп тұрғайсың, жалғыздан жалғыз оралма. Жұбыңмен келіп тұрғайсың, жалғыздан жалғыз оралма. Е, Алла Раббым, осы екі баламның бақытын бере көр. Осы екі баламды бақытты қыл. Өмірлі шүбірлі қыл. Еліне, елеулі, халқына қалаулы азамат қылып шығар. Өмірлі болыңдар. Бақытты болыңдар. Өмірлі шүбірлі болыңдар. Аумин. Мен қатемді берейін де. Рахат, сен бер. Рахат. Ал болсаңызшы. Ал бер. Бер. Мен сен айтамын. Я Құдай. Қолдарың болсын айналайын. Бақытты болыңдар. Я Құдайым берсін, айтқаным келсін, жаным бақытты болсын, қосағымен қосағасын, еліне елеулі, халқына қалаулы, келінмен бала болып, қанша екі жақтың ата-анасы қанша қызмет қылса, сол қызметті ақтайтын адал келін, адал қыз, адал күйеу болып жүре берсін. Аяул едің, еркедің, қара көзді аруы, киелі бір өлкенің. Анамның сен бар едің, әкеңнің сен ар едің, қимай бүгін тұр сені, бар жақының бар елің. Жасың енді тыярсың, сабыр төзім жиярсың, балапандай қарған сен, қимай тұрған ұясың. Ғашық болған күннен бастап достар ау, азамат боп қалғандаймыз бағалы. Ғашық оты жанады, жана берсін, жұбайлардың жолдары бола берсін. Келген жылдар қосылған екі жасқа, бақыты мен байлығын ала келсін.